Жамбылдың келі жәдігерлерін, яке қасиетті орындарын енді бір оқулықтан ғана табуға болады. Бұл әулиетаның қатпарлы тарихын танытудың тағы бір тың тәсілі болмақ. Демек, қастерлі мекеннің келі жерлерін сандық сапа арқылы мәлімет алуға мүмкіндік туып отыр. Тіпті ғаламтордағы арнайы ашылған сайтта сізді қызықтырған келі орынға шағын шолу жасай аласыз. Облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының мұрындық болуымен әулиетаның келі жерлерінің картасы атты кітап альбомның және сайттың тұсаукесері келесі бейнематериалда. 2000-нан астам тарихы бар Жамбыл өңірінде қасиетті орындар мен тарихи ескерткіштер жетерлік. Халық бірінен хабардар болса, кей жәдігерлерден бейхабар. Енді дүйім жұртқа танытатын тарихи мұралардың тізіміне 10 ауданның да қасиетті жерлері енді. Айта кетейік, дерек бойынша аймақта қазір 3000-ға жуық тарихи және мәдени орындар бар. Дегенмен мамандар олардың 50-ші жайлы толық ақпарат дайындап баспаға ендіріпті. Атап айтқанда, археологиялық ескерткіштер 19, тарихи орынға байланысты деп танылған қасиетті 5 орын, діни және ғибадат орындары 7, тарихи тұлғаларға қатысты 19 нысан. Алдын ала жасалған ғылыми жұмыстар мен зерттеулердің нәтижесінде енді 3 тілде мәлімет жинақталған баспа және сайт жарық көрді. Айта кету керек, мұндағы суреттер 3D өлшемінде бейнеленген. Қазірдің өзінде тізімгенген нысандар жайлы 1 минутқа шақталған видеолар әзірленіп, әлеуметтік желге таратылды. Тұсаукесерге жиылған зиялы қауым өкілдерінің ескертпелері мен ұсыныстары да болды. Ел ағаларының сөзінен кейін жауаптылар әлі де жасалынатын дүниелер бар екендігін айтып, алдағы уақытта оқулықтардың орнын толтыратындарын жеткізді. Дегенмен жасалған жұмыс аз емес. Кітап шығарудан бұрын жасалған ғылыми зерттеулерге 8 айдай уақыт кеткен. 3 тілде жарық көрген кітап алдағы уақытта өңірдің қасиетті орындарын танып білуге мүмкіндік бермек. Перизат Қуатқызы, Әділбек Самаликов, 77 News.